Қытайдың Ханчжоу университеті ғалымдары адам органдарын басып шығаратын үш өлшемді биопринтерді жетілдіріп жатыр. Регенова деп аталатын баспа құралы кәдімгі тірі ткандерді шығарады. Органдарды алу үшін биологиялық гидрогель және тірі жасушалар қажет екен. Алдымен гидрогель қабаты, оның бетіне жасушалар қабаты түзіліп, олар кезекпен тірі орган қалыптасқанша қайталанады. Содан кейін қажетті дене мүшесі пайда болады. Осыған дейін ғалымдар бұл ғажайып принтердің көмегімен адамның құлағын, мұрнын және бет үлгілерін басып шығарды. Енді жасанды бауыр, өкпе алу үшін тәжірибе жүріп жатыр. Сәтін салса, 20 жылдан кейін биопринтердің арқасында донор тапшылығы мәселесі мүлде жойылуы мүмкін.